Сәлем барлықтарыңызға, сіздермен бірге Салима. Бүгін майдың 14-і, сағат тура 10 болды. Менің таксовкам енді ғана басталды. Бүгін бізде жаңбырлы күн, заказ көп, проценттер жоғары. Бүгін нағыз таксовка жасайтын күн болып тұр. Қазір қалаға келдім. Қалада орталық жақта Жазира деген сауда үйі бар. Сол жерде тұрмын. Клиентті келіп тастап, енді заказ болуын тосып отырмын. Заказ шығып қалатын шығар деп отырмын. Клиент тосып отырмын. Құртымды жеп, музыка тыңдап. Мен қазір қалаға келдім қайтадан. Қазір келіп, енді заказ болуын тосып отырмын. Бүгін бізде жаңбырлы күн болып тұр. Қатты жауып тұр, прям тоқтамайды. Сол себепті қаланың шет жағында асфальт жоқ жерлерде батпақ езіліп жатырды. Мен мініп жүрген машинам асталаса, өзі жеңіл, кішкентай машина ғой. Қаланың шет жағында Мной деген жер бар, сол жерге алып келгем клиентті. Үйдің дворына дейін кіргізе аласыз ба деді. Кіре алмаймын ғой деймін, что-то батып қалатын сақтымын деп айтып, үлгеріп болғанша бардым да батып қалдым. Ар жағы ауысып, бері жағы ауысып, ортасында машина өшті. Соны қосып қайтадан әйтеуір шығып кеттім. Құдайға шүкір. Мына жерде шошып кеттім. Айналам бәрі батпақ, суық, шалшық. Енді не істеймін деп ойланып кеттім ішімнен. Құдайға шүкір шығып кеттім әзерден. Қолында ұстаманың кішкентай бөпесі бар екен да енді. Сол ненің есігіне дейін кіргізіп жіберейін деп ойлаған мен өзімде. Бірақ болмады. Сыртқы жаққа қарай шығып тоқтадым. Аяқ қолы батпақ, ол кісінің қолында сөмкесі бар. Көмектесіп қойдым. Жарайды, болды, өзім кіріп кетемін деп. Үсті басы батпақ болды. Жаяу кетті үйіне қарай. Қазір мен қалаға келіп, тағы да бір заказ алып, ауыл жаққа кетіп жатырмын. Түстен кейін өзімнің бір жұмыстарым бар. Үйдегілермен қазір қалаға қайтадан келу керек. Кешке қарай біз тағы да таксовкаға шығамыз. Қазір мен орталық жақта отырмын, машинада заказ болуын тосып. Защита жақтан келдім осы орталыққа. Бір екі әйел мен екі еркек. Шылқа мас қой. Қазір сағат 5-тен асты мысалға. Мас екендерін білген жоқпын олардың. Отырып алғаннан кейін бірақ білдім ғой. Жарайды деп үндемей. Әйтеуір әкеліп тастадым. Заказ шықты, әйтеуір сразу шықты. Мен жолдамын, қазір бара жатырмын клиентқа. Ауылға, Нұргүшке шықты. Үйге барып, жақты бір айналып, шығып қайтадан болса. Қазір мен АДК-ның алдында отырмын. АДК-ға бір кісілерді келіп тастадым. Енді заказ болған тосып отырмын. Пока что дұрыс заказдар шығып жатырған жоқ.
Қазір сағат тура 10:30 болды. Мен үйге келіп қалдым уже. Заказды орындап, клиентті үйіне дейін апарып, енді өзім келе жатырмын үйге. Шаршап тұрмын. Бостан босқа бір жарты сағаттай заказ жоқ, телефон шұқып, ерігіп отырдым. Үйге енді ғана келдім. Қазір тамағымды ішіп, алып, демалып ұйықтаймын. Сау болыңыздар.